Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ақым сағаты ташфырының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың қунағы дин білгіші Рамин Хазрат Юнусов. Исәнмесез, Рамин. Исәнмесез, саламу алейкум, рахматулла баракату. Рамин әфенді, міне, біз әйтәбіз, бұ дүнияда һәр кім өз исемен өзі ясый деп. Кімдер өзінің ауыл жерлігінде шулай таныла, кімдер шәһәр масштабында, республика масштабында, кімдер ил масштабында. Әйінде кімдер өзінің есімін дүния көлем масштабта яңғырата ала. Бұлар енді бигерек тә біздің саясатшылар деп әйтік, артистлар, спортшылар, ғалимнер көбірек. Міне, сіз өзіңіздің есіміңізді, географиясын нешік бейелер едіңіз? Бисмиллахи рахмани рахим. Әлбәтте, бұл жеңіл сұрау түгел, әмма әйтерге керек, біздің мына дини мәгълүматларга таянып без шуны әйтә алабыз. Кешене Аллаһ субхана ва тааля үзе күтәрә. Коръәни Кәримдә аңа хас аятларыбыз бар. Ул аңа дәрәҗәдә бирә, ул аңа исем дә бирә. Гомумән бу дөньяда агачның яфрагы да селкенми, әгәр дә Аллаһның әмере булмаса. Шуңа күрә беренчедән, дин әхеле исем өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Үзенең шушы халкына динне, дини вазгыятьне җиткезү өстендә эшләсә, һәм ул үтемле йөрәктән йөрәккә җитә торган, ихлас күңелдән бу эш башкарылса, һәм ул Аллаһ тарафында да риза булган, хәерле гамәл булып чагылыш тапса, әлбәттә, халыклар да моны сизмичә һәм күрмичә калмый. Шуңа күрә масштаб ягына килгәндә ул булырга мөмкин авылда да, үземнең туган үскән авылымда да, ул булырга мөмкин минем районымда, республикада һәм башка шәһәрләрдә. Ни өчен дигәндә, чөнки үткән елларда үземнең эшчәнлегем буенча күп кенә сәфәрләр кылырга туры килде. Ул безнең республика шәһәрләре, районнары, авыллары буйлап та, һәм безнең чит төбәкләрдә дә, чит илләргә дә. Шуңа күрә менә бу сәфәрләрдәге очрашулар, халыклар белән булган мөгамәләт, аларга ясаган дәресләр, вәгазьләр, алар әлбәттә үзенең шушы минем ниндидер аларга ясаган файдалы эшләремнең бер чагылышы буларак исемгә дә ниндидер бер этәргеч ясаганнар дип әйтәсем килә. Менә җирдәге һәрбер үсемлекнең нишек үсүне, аның мына үсеп китүне, нығуына тамырларының ни кадәр нық булуы бәйле бит. Тамырларынан тора. Менә сезнең нәсел тамырларыгыз Апас районына барып таша. Сез Апас төбәгендә туган. Әле халыкта шаяртып, апаслылар, апаслылар дип тә әйтәләр. Сез үзегезнең менә канат чыгарган гаиләгез турында нәрсә әйтә алыр идегез? Беренчедән, монда хәзер кечкенә генә бәхәс тә турырга мөмкин. Чөнки мин туган вакытта минем әтине Буа районы Аксу авылына җибәргәннәр мәктәп директоры итеп. Шуңа күрә минем туган төбәгем Буа районы Аксу авылы әле Аксуда түгел, чөнки Аксуда роддом булмаган. Әнине алып барганнар күрше авылга Килдурас авылына. Шуңа күрә мине Буа районы Килдурас авылында туган дип йөртүчеләр бик күп, һәм шуңа күрә мин әлбәттә туым Буа районы дип әйтәм. Әмма формалашуым, мәктәп шырлары, бөтен менә бу яшьлегем минем Апас районында үтте. Чөнки мин Апас урта мәктәбендә укып, Апас урта мәктәбен тегәләп чыктым. Яшүсмер вакытлар, мәктәп шырлары, бөтен шушы кичкенә чакта булган барлык вакыйгалар әлбәттә Апас районы белән бәйле. Әтием минем тарих укытучысы, әнием рус теле укытучысы иде. Алар үз вакытында Үзбекстанга киткәннәр, иленешкәннән соң, һәм Ташкенттагы Низами исемендәге пединститутны тегәлләгәч, алар Сырдария өлкәсендәге Гулистан дигән шәһәрдә үзләренең беренче эшчәнлекләрен башлаганнар. Шунда минем беренче апа, аннан соң минем абый, һәм инде менә шушы безнең төбәккә кайткач, Буа районында алар үзләренең эшчәнлекләрен дәвам иткәч, мин дөньяга барлыкка килгәнмен. Менә шушы укытучылар гаиләсендә минем әнинең дә әнисе укытучы, дәүләтләр ягыннан да
Гумен бизнинг шуша педагогика билан, укту, дәрес бирү билан бәйле бүтүн нәселебез деп әйтәсем килә. Демәк, сезнең һөнәр сайлау буенча, бәлки гаиләдә сорауда тумагандыр, династия менә шундый мөгаллимнәр династиясе булгашыннан. Гадәттә бит менә артистлар белән сөйләшкәндә алар әйтәләр, мин кичкенәдән җырманга гашык булдым, сәхнә турында хыялланам, һәм ул менә минем өчен барлыгы менә шушы тормышка ашты дип. Сез менә бүгенге күзлектән чыгып, бүгенге халәтегездә дин әһле буларак, сез балачактан менә шул хакта хыялланды дип әйтә аласызмы? Юк. Мин мектеп шарларында без беләбез бит инде ул 80-нче еллар. Атеизм шарлары, без социализм, коммунизм дигән шарлар вакытында минем уемда да юк иде. Мин бигрәк тә ул шарларда авиаконструктор булу, минем инженер булырга хыялым иде. Мин фәнни эш ягында һәм ниндидер шушы авиация белән үземнең тормышымны бик якын күрә идем. Минем иде самолетларның макетлары, фотографиялары, мин алар белән бик мауга идем. Һәм шуңа күрә дә мин мәктәпне тегәлләгәч, бу 86-нчы елда мин Казан авиация институтына укырга кердем. Һәм анда бик уңышлы укып, мин анда хәтта ике фәнни эш якларга туры килде. Шушы математик расчетлар буенча, самолетларның двигательләре буенча. Һәм соңарак бу минем фикер туа башлады дин әһеле булу. Әмма демәк, сүзгене бүлдерәм, ягъни сез үзегезнең һөнәрегез буенча бөтенләй эшләмәдегез. Эшләмәдем, әйтергә кирәк, икенче курсны тегәлләгәч бит инде шундый бар, теге практика дип. Әйе. Практика белән безне инде җибәрделәр безнең Горбунов исемендәге 22-нче заводка, авиация заводына. Анда мин җәйкене бер ничә ай практика үттек. Шадул эш миңа, әлбәттә, анда менә самолет җыю, аларның проектларын әзерләү, бу миңа бик ничектер якын иде. Әмма шул ук чорларда минем күңелемә дә ничектер дини тәгълиматлар килә башлады. Аның кем нәрсә тәргиш ясады? Ул бит инде тик томалдан гына килмәгәндер башыгызга. Бу бит инде безнең Россиядә дип әйтик, революциялар күчер чыр, шулай бит инде. Бик зур шундый халыклар, милләтләр арасындагы шуалышлар, диннең иркенәеп китүе, шикләрнең берникадәр ачылуы, бәлки шулар тәсиреме бу? Мин әлбәттә инде менә сүзнең башында әйткән идем бит, Аллаһы Тәаләнең әмере булмаса, агачтагы яфрак та селкенмәйди. Шуңа күрә без бигрәк тә дингә килү, күңелгә шундый иман урнашу ул һичшиксез Аллаһның рәхмәте. Аллаһ Тәаләнең бәндәдән баласына шундый бер нигъмәте, рәхмәте булмаса, без туры юлны таба алмыйбыз. Бу Аллаһның бер нигъмәте дип әйтик. Әмма һәр эшнең бер сәбәбе була. Әйтик, менә кеше үлә икән, әлбәттә, Аллаһ Тәаләнең җанын алган дибез. Әмма бит аңа сәбәп булган бу халәткә җиткезергә. Менә минем шушы дин юлына беренче этәргешем ул 82-нче елда минем бер туган апа дин әһеленә кияүгә чыга. Һәм ул безнең тормыш өчен бигрәк тә менә бу укытучы гаиләсендә мин беләм, әле дә исемдә әтинең, әнинең бераз борчылганнары. Әмма менә безнең нәсел өчен һәм безнең туганнар өчен менә апаның шушы адымы ул шундый зур адым булды безнең менә туганнарыбызга, безнең бүгенге көндә нәселебезгә шушы дин юлына басылда аның бу адымы гаять зур этәргеч булды. Аның никахлары зур булды. Менә безнең зур дин белгече шейх мөфти Равил Тәгъәттаҗетдин, аның никахын укыды. Шунда ук шул никахта безнең мәшһүр галимебез Зәки хәзрәттә бар иде. Менә 12 яшьтән мин аларның вәгазьләрен тыңлый башладым. Әлбәттә, бу миңа ниндидер икенче төрле дөньяга керү, чөнки мин бу дөньяны, гомумән бу мохитне күрмәгән бала идем һәм ничектер кискен генә мин бу мохиткә керә башладым. Мондый дөнья да бар икән, мондый сүзләр дә бар икән, мондый күзаллау бар икән дөньяга караш.
Һәм соңрак минем жизнинең вәгазьләре, үземнең апаның әйткән сүзләре, әлбәттә ул миңа ничектер этәргеш ясаса да, мин әле дин әһеле булырга ашылып китәргә әле мөмкинлек юк иде. Аңа булды икенче этап. Мин менә икенче курсны тәгәлләгәч, институтта армия сафларына китәргә туры килде. Һәм менә берничә ай хезмәт иткәч, минем яраткан иң дөньяда якын кешем әнием вафат булды. Менә шуны җирләргә кайтарга туры килде ул вакытта бит инде 10 гына көн бирәләр. Отпуск. Бөтен дөнья кыйылды. Ничектер дөнья караңгыланды. Бер кая яктылык юк. Һәм менә безнең күршедә яши дә инде ул хәзер мәрхүм. Мин аңа һәр көн дуа кылам. Хубҗамал асты диядерек. Ул миңа пешереп керткән кабартмалар. Менә Рамил улым, сиңа хәзер инде пешереп бирүче кешендә калмады дип, ул миңа шушы кабартмаларын бирде, үзенең сияле кулларын, бармакларын әлдә исемдә. Һәм шунда ул миңа Уфада нәшер ителгән ул вакытта яңа имлә белән татар теле, гараб графикасы белән язу, өйрәнү һәм догалык китабын бүләк итте. Менә шушыны өйрәнсин диде. Шушыны укы диде. Ә ул вакытта ук уразалы, намазлы, догалы, ак яулыклы әби иде безнең күршебездә. Мин аны кесәмә салдым да инде армияга киттем. Һәм берникадәр хезмәт иткәч бездә бит инде шулай берәр ел хезмәт иткәч берәр вакыт барлыкка килә. Иркен вакыт барлыкка килә. Шул вакытта мин бу китапны кесәмнән алып өйрәнә башладым. Һәм шул исемдә апага беренче мәртәбә тырышып гарәп хәрефләре белән хат яздым. Үзектән өйрәнеп. Үзектән өйрәнеп. Һәм ул миңа да шулай хат язды гарәп хәрефләре белән. Менә шулай итеп мин өйрәнә башладым. Догалар, гарәп язуын һәм армиядан кайткан вакытта минем инде күңелемдә шушы дини ниндидер тәгълимат, догалар, Аллаһ Тәгаләгә карашым үзгәргән иде. Инде шуннан соң бит әле сез авиация институтына керәсез. Менә шушы студент елларында менә инде диннең салынган орлыгы ул үзен ни дәрәҗәдә сиздерә иде сезгә тагында? Сез мин бу юлдан дөрес барам икән дигән уйлар килмәдеме? Менә ул шыр әлбәттә икеләнү шырлары. Бер яктан студент тормышы, фәнни эшләр, экзаменнар бирү, икенче яктан менә күңелемдәге шушы дини уйлар, тәгълиматлар, догалар, әлбәттә ниндидер күңелдә икеләнү бар иде. Һәм берникадәр вакыттан соң ишетәбез, безнең Кабан арты мәдрәсәсе ачылганны. Ул безнең 1000 еллык исемендәге беренче мәдрәсә иде. Анда директор булып Шидрия мәрхүм урыны җәннәттә булсын, безнең иң хөрмәтле хәзрәтебез Габдулла хәзрәт Саматов. Менә мин шуны ишеткәч үк, анда ул вакытта әле мәчеттә эшләде безнең Исхак хәзрәт Лутфуллин имам булып. Менә мин аларга килдем. Гәрчә үзем студент булсам да, укырга кереп булмас микән дип, алар мине ничектер шулай читтән торып башта тыңлаучы буларак, аннан соң инде шәкерт итеп мине шушы мәдрәсәгә укырга алдылар. Мин шунда менә күңелемдәге йөргән менә теге теләкләргә, күңелемдәге булган икеләнүләрне әкренләп әзәйтеп, мин шунда үземә күңелемә тынычлык табып, шушы дөньяга, шушы мохитка үземне киләчәктә багышлаячагыма инана башладым. Һәм ул миңа инде менә шушы юлга керүгә зур бер нигез ташы булды. 1992 елда Сәгүд Гарабстанына инде укырга китү, андагы иң мәртәбәле Мәдинә ислам университетының шәкерте булуга нәкъ менә шушы сез әйткән
мәдресе, шушы сіз айткан шахыслар етергеш берділер мен? Әйе. Бұл елларда бі читилге шығу, әлі бі тұлға деген әйі бір түгіл? Шушы ұқ мәдресеге, біздің Қабан арты мәжетіндегі мүн еллық мәдресеге, шушы Мәдене университетінің келділер әйтегенде күшмә комиссиясы, алар экзамен алдылар. Біз енді бітінеміз ол уақытта, әгер де мен ялғышмасам, 40-қа яқын анда шәкірт оқиды, түрлі-түрлі түбәкләрдән, біз шондай біріміз білен дұслар, туғаннар кібік ешедік. Біз шонда кірдік имтиханға, имтихан бердік. Әлі ол уақытта да мен қазір шағыштырам, мен біздің балалардың тігі егі системасы кібік, анда да шол тігі бал білен еді. Мен әлі аптырадым, алар нелергіне қойдылар, цифрлар қойдылар. Хәм шоннан біз бірнеше шәкірт шошы имтиханыны өттік. Бірнеше шәкірт имтиханыны өттік. Хәм алар бізге бірнеше айдан соң шақыру жіберділер. Хәм біз шошы шақыру негізінде андайына бітін билетлары да түленген еді, барулары да. Хәм шошы шақыру негізінде біз Мәдене шәхәріне барып, андағы шошы университетқа шәкірттер болып ұқырға кірдік. Бұл 92-ші жылы еді. Міне, сіз шетелде діни білім алған елларда Татарстанға енді ұқып қайтқан студентлар деп айтайық, шәкірттер, олар міне шушы шетелдердегі ислам дінінің радикал ағымларын өзлері білен алып қайтты деген фикір де хүкім сүре сүрді, хәм бүгінде бар әлі ол. Міне, бұл не дәрежеде дұрыстыққа туры келе? Міне, ол уақытта біз бетінде тігі айтқанымша социализм, коммунизм шырыннан әлігіне мәктәпіне бітірген, біздің өзіміздің фәнни оқиықларында оққан шәкіртілер біз ұмтылып, альтернативы йоқ, мәғлүмет йоқ, бізге кімдір аңлатып, беруші болмау себепілі біз енді дейінні тереннен үйрені біз деп ұмтылып, пеғамбәрбіздің ешеген, үлген, күмілген шахарына ел тұттық. Хәм шында ұқыдық. Әмі біраз ұқығаннан сан әлбәтті біз аңлыда башадық. Әлі яры біз 17-18-де түгілейдік. Менінде ол ақытқа үйленген, менінде бір ешілік қызым бар еді. Әзімі көпім біз Ақны қараны ойыра біле тұрған еш еді. Ол уақытта менің 22 еш еді. Хәм аңлай башадық, мұнда 140 елден оқи шәкіртлер, бұл өзіне көлі әбетінде Халықара университет. Оқыту программасы фәкат шол, өз еліндегі Сауд Ғарабстандағы болған мәсхәпке, андағы тарихқа, андағы мұхитқа қырылған. Міне біз шуны аңлай башладық. Әлбәтті диннің асылы ол өзге әрмейінді ол. Әмі қар қәлді, міне бұл елалары, міне біздің, біз бетінде келдік бірінші шәкіртлер болып, Рәсейден біз келдік, біз коммунизмні еріп, шығып, комсомоллар болған кішілер бетінде. Бізге бүтінде яңалық еді ол, біз бүтінде бір нәрсе білмейміз, біз ақ қағаз кібі едік. Міне қазіргі ақыл білен, қазіргі ғилім білен қарағаш, мен ойлым, фикірлім, міне аларының оқу программасы шет түбәклерден, шет елдерден келген шәкіртлерге аларының өзлерінің мұхитларын, өзлерінің елаларын, өзлерінің тарихын, мәдениетін, мәзхәплерін көз алында тұтқан мақсус программалар болдырылған болса, әлбәтті ол хайлірек болыр еді. Бүгін мені мен ішітем, сезем, мені бұл сыңғы, мені бұл ғарап елерінде болған шушы көңілсіз вақиғалардан сын оқу программаларының қазірінде нешіктір жайға салулар іштілі көребіз. Әмі ол уақытта әлбәтті ол программа негізі әлбәтті түрлі халықлар үшін әлі қолай түгілейді. Ол, мәселен, сіз әсіз бетміне, біз ақ қағаз кебе кейдедейп. Көзіге ташыланған бұлай түгіл бет ол бізді деген қоршылықлы ұйлар келгені болды ма оқу процесінде? Келді. Міне айтек, біздің бетінде 4 мәсхаб бар ислам дейінде. Бізді енді міне Рәсейнің
көпшілік территориясында ол ханафи мәзхабы біздің таралған, Кавказда біздің міне бұл Чечня, Дагестан, Ингушетиялардан да шафиғи мәзхабы. Сауд Арабстанында енді ол ханбәли мәзхабләрі, Африка елдерінде һәм башқа елдерде ол мәликилер бар. Міне анда оқытушылар бетінде, ғараб оқытушылары шығалар алар бір мәселені көтереміз енді ол әйтек тәхарат мәселесі болса міне қолыны қоя қадар жуырғанда неше кеттіріп намаз оқу рәуішлері әлбәтте ол оқытушылар алар өзлерінің мәзхабларына көбірек тарта алар еді ә біздің бетінде барбір мәдрәседе оқып келдік көріп көрілген енді бізге бетінде бірнеқадар бізге бетінде барбір өзі біздің ғалимдеріміз оқытушыларымыз дәріс берділер міне шул уақытта оқ нешектір көңілде қаршылықлы фикірлер келейді. Һәм енді біз сонан соң өзі біздің шәкірттер білен сөйлесейдік. Әдегіз бұлай ішлейбіз. Ең мүхімі, біз мұнда ғарап тілін үйренейік. Ғарап тіліне ясық басым, шынки мұнда бүтін жерде ғараплар, олар білен аралашырға, сөйлесерге бола, қайтқаш Құран оқырға да, ғараб китапларын оқырға да мүмкіншілік бар шушы фырсаттан біз қолланып деп. Шуңа көре біз міне нешіктір ираға айырап һәм нешіктір шеттенірек қарай башадық бұл мәселеге әйтсәлер әйтерлер әмі біз аны тіге руш әтмешілік әк чистый монету қабыл итмәске деген фикірге келдік. Әлбәтте бар көп мәсәлелерде андай фикірлер әлбәтте шағылыш таба еді. Шулық уақытта біті Рамин хазірет міне шундағы мәсхаблар юнәлішінде мұнда қайтып күн көрушілер де болды. Болды міне мәшітлерде, қой уақытларда міне біздіңше оқымай ол, біздіңше ішлемей ол деген ендер қаршылықлы фикірлер. Олар болмады түгіл бейді? Ол болды. Олар болды. Қызғанша қаршы әлі ол бүгінде дәуам еті. Міне шыңа көре мен бік қазір міне қуанып, Хәм өзімнің мұна көңілімнен шатып, әйтесім келі, бізді қазір енді юғары дәрежелі оқу йұртлары барлыққа келді. Ол біздің мұна Россия Ислам университеті қазір институт, мұна көптен түгілгіне біздің Бұлғар академиясы барлыққа келді. Әлі әйтесім келі, мұннан бір 10 йыллар әлік біздің Мәскеу астында Сергеев Посадта бар Духовна академия. Анда біздің шақырғаннар еді бір зорғына конференцияға, шында барған едік, хәм мен ғажапленген едім ол академияның шәкіртлерінің ғилімләрі білен. Алар бірнеше тіл білелер. Аларда ислам дені бойынша, юдаизм бойынша, екенде башқа түрлі хәтті тігі, буддист диннәрі бойынша да тирән мәғлүмәтләрі бар. Яғни құралланған білім яғыннан. Білім яғыннан. Хәміне бізді бұ академик зұр дәрежедегі оқу йұртлары әлі уақытта 10 йыллар ілік ақсы еді. Хәміне бүгін шуңа негіз ташы салынды. Анда бүгін шәкіртлер оқилар, өзі біздің міне елаларымыз білен, өзі біздің мәзхабіміз білен, өзі біздің жерлігімізге туры келген рәуіште мәдениетіміздің де, тарихымыздың де көз алдында тұтқан программ білен оқытылу, һәм шул негізде әзірленген дин білгішлері, алар бүгін күнде, иншалла келешекте, республика үшін, һәм бигрәк тә әйтәсем килә, хәтта Россия үшін зур бір хәйерле йығынты ясарлар деп ышанасым килә. Міне сіз енді білім алып қайтқаннан соң ұялғышмасам қазірет болып өзіңіздің қызмет жолыңызды Түбән Кама яғында башладыңыз әлі түгіл ме? Йо, аңа қадар әлі біз мен бұл Мұхаммәдия мәдресесінде мұғалім болдым. Анда көп йыллар дәріс беруге тура келді фиқх фәннәрінен башқа түрлі фәннәрден. Аннан соң дин әзіретінде мен ғұлемәләр шурасында да әшілерге тұры келді. Һәм міне 2002 жылда ғына мен шушы Түбән Кама шәһәріне киттім енді әшілерге. Міне біздің бет республикада 90-шы йыллар ортасынан башлап ұзған ғасырның 2000-шы йыллар башына қадар бек актив рәуіште ғибәдәтханәләр, мәшітләр бек көп түзілді.
Әлбәтте, ол уақытта енді кадрлар арқылы өзін сездіреді, оларды бірінші күні ашсалар, екінші күні ұзақ тәліп қоялар еді, чөнки мұллалар жетішмей, халықтың да әлі ихтияжы ол қадар көп түгіл, я жұмға намазларына ғана ерелер. Хәм район хакимияті жетекшілері өзілері кадрлар іздеп еруге мәжбүр болдылар. Міне Түбән Кама мисалына келгенде, ялғышмасам, онда да бит сізді нешіктер құдалыйлар ма, іздеп табалар ма. Міне мәрхүм енді Озат абай Зиядиновтың бір әңгімесінен сондай есте қалған. Біз шуақты іздедік, 10 жылдап өзі біздің мәшітімізге лайықлы имам деп Түбән Каманы еске ала ол. Һәм міне Рамил хазіретіне шулай біз іздеп таптық деп. Бұл үшінен да шулай болды ма? Іздеп тапты дейу, мәселен, олар сізге келіп мінәжағат еттілер ма? Әйе, ол уақытта мен Шидрим дин әзіретінде. Хәм әлбәтте аннан міне келіп, миңа енді садлар тәқдим, біздің мәшітке келіп, өзек мәшітте имам бола алмасыз мекен деп енді. Аларның өзлеріне көре анда нешектер ішіне жәлесілері келді, нешектер тәртіп кіртіп ма. Шоңа көре алар бірнеше мәртебе келділер. Мен әлі тігі нешектер бетінде Қазан шәһәрінде орнашқан, яши тұрған орным бар, ғайлә бар, балалар оқып йөри. Енді яш та тігі бик яш түгіл шығып кетерге деп енді. Әмма алар шулай хәзірет енді келегіз, біз сізіні күтәбіз, халық күтә, мұқтаж деге шулай бар яғында келішіп, мен енді Түбән Камаға барыға болдым шулай. Һәм анда міне ішкіне ел ішлерге тұры келді, ол 2002-ден 2005-ші жылға қадар Түбән Каманың өзек мәжітінде имам, районында мұқтасип болып, әлі ол уақыттағы региондағы қазы вазифасында өтерге тұры келген енді. Бұл сіздің тұрмышта, міне біз айтамыз бе енді басқышлар деп, ме? Бұл тағында басқыш бойынша үске көтерілу еді ме? Әлі енді міне енді мұнда диния нәзіретінде сондай дәрежелі деп айтайын енді орындарда ішлегеннен соң жаңадан шәһәрге, шәһәр мәшітіне имам болып қайту, ол неше қабыл еттіңіз сіз аны? Әлбәтте, міне Түбән Камаға барғаш мен аның хақында ойлаған едім. Нәрсе екен бұл деп. Аллаһ тағаланың миңа нәрсе көрсәтуі екен, бұл миңа тұрмышымда нинди бөлік, нинди рәуіш екен деп ойлаған уақытта аңа қадар мен ғағашшы едім. Мен едім теоретик. Келдім де, китабымды аштым да, шәкіртлерге міне шулай болырға керек, міне шулай ешерге керек, міне бұлай ішлерге керек деп сөйлеймін де, бір сағат, екі сағат китабымды кері ябам да, үйге қайтып кетем. Әміне Түбән Кама келгеш, Аллах тірі айтты, міне қазір сөйлегеніңді іш білен рас. Іш білен сен іспатла дейді. Міне ол менің үшін теориядан соң практик еді. Ішлеп көрсет сөйлегеніңді. Міне коллектив білен ішле, район білен ішле, ешлер білен ішле, алалар білен ішле, олардың арасында конфликтлар бар. Міне шуларды нешік шешерге керек, дини юл білен, психология білен, анда бар еді, алалар білен, ешлер арасындағы конфликтта бар еді, олар бірсін бірсін нешіктер бик үнеп бітірмелер еді, бұл проблемаларды шешерге тұры келді. Аннан соң зұр болды тізіліш, хәм шушы тізілішті, бұл өзек мәшетінің тұшылау мәселелері анда құжалық үшілері. Міне ол барсысы бірге меңа зұр бір тәжірибе болды. Шенки дин әхілі ол китап қына оқырға тиішті көл, ол құжалықтында білдірге тиіш, ол финансында білдірге тиіш, кіш арасындағы болған мінәсәбәтіні, психологияда әр нәсәні дин әхілі өтерге тиіш. Шоңа көрі бұл меңа ұлық бір дәріс қам тәжірибе болды. Сізіне халық неше қарсы алды? Қарсылықлы, бірінші қарсылықлы моментлар болды ма? Болды. Қарсылықлы моментлар. Олар бит сыни? Әйе. Бигрәк тә мәшітке йөрүчеләр. Қарсылықлы минуттар бик бул деп әйтә алмыйм, әмма башлангыч чорда ул булды. Ни өчен? Чөнки миңа кадәр эшләгән хәзрәтнең тарафдарлары бар иде бит инде.
не ішін аны орына син келесің, син қойсияғы білен әйбәт, хам башқа аларының мұна меңа болған ендір тискәрі, мұна сәбәтләрі башта шағылыш тапты. Әмі Аллахтан рахметі білен, хам әйтірге керек рахметіні Аллахытта хам қазіргі біздің шахарының мұра Исур Раисович Метшиннің мұна тәргіші білен, мен бік анардың көбелендім идара мәсәлеріне. Шушы ешлер біленді, шушы конфликт тудырған мәхәлі әхәлләрі біленді ортақ тіл таптық. Біз біргелешіп үшләдік, әм мен үш жылдан сон кеткен вақытта араларымызда бір ненде де конфликт дегеді. Олар мені бік зұрлап ұзаттылар, барыз біргелеп. Мұна шушындай мінәсәбәтләр білен, алар білен ортақ тіл тауып, яшау рәуішінә еріштім һәм ирәндім, деп әйтерге керек. Рамил хазыра, сіз 7 йыл Қазандың Құл Шариф мәшетіндә уағыздар сөйләдегіз. Сіз той никахларын алып бардыгыз, яңа туған сабыйларға исемнәр куштыгыз. Һәм менә шушы йылларда бу мәшеткә йөрүчеләр сезне аеруча үзиттеләр. Әмма ләкин тормыш арбасы ул бер төрле генә бармый, шулай бит. Аның тигез урыннарда була, ул шакырлы-шакырлы җирләргә дә эләгеп ала, ул сазлыкка да кирип аларга мөмкин. Сез үзегезнең менә шушы бирдә эшләгән елларыгызны ничек искә аласыз? Менә һәрбер кіші тұрмышындағы этап ол сынау. Әдем ғалей сәлем кірді жәннетке, әмі аңлам ейдәл ол оңа сынау екенін. Кіші тұрмышында нешік кіне қояғына шәсәкті Аллах тәлі бізні сыны. Шыма көрі менің үшін ол зұр сынау еді. Һәм мин аны әлбәттә үземнең булдыра алган кадәр һәм мөмкинчелегем булган кадәр тиешле дәрәҗәдә үтеп чыктым дип уйлыйм. Чөнки беренчедән күп кенә меңләгән аудиторияга без дәрес бирә алдык. Дини дәресләрне, Коръән тәфсирләрен күп кенә безнең татар яшьләре татарча аңламаган, русча сөйләшкән һәм аралашкан яшьләргә рус телендә без Коръәннең тәфсирләрен бирдек. Шулай ук без никах йоласын шундый зур дәрәҗәгә күтәрдек. Кешеләр никахны хәзер бәйрәм итеп, зур дәрәҗәдә үткәрү йоласы хәзер киң таралды. Балага исем кушу рәвешләрен без шундый зур дәрәҗәгә күтәрдек. Шуңа күрә менә бу өлкәдә, әлбәттә, мин әйтәсем килә, үземнең менә эшләгән чырымда барысында тиешле дәрәҗәдә һәм булдырган кадәр миқдарда башкардым дип әйтәсем килә. Әмма кешенең тормышында нинди генә күңелсез хәлләр булса да, Аллаһы Тәгалә әйтә, иң беренче ғайыпны өзегіздән үзләгіз дейді. Әгәр дә кіші тіләсе қайсы вазғиетдә өзімнің хаталарым болғандыр дип өз хатасын үзләсе, ол дәреслікні таба. Шуңа күрә бір әдәм баласы да хатасыз түгел, һәм мин дә хаталы, һәм эшләгән чырымда минем дә хаталарым булды. Шуңа күрә менә бу вазгыятьләр, бу вакыйгалар дөрес бәя чыгару өчен, үзеңә бер ниндидер бер фикерләп, нәтиҗә ясау өчен дә кирәк булды. Шуңа күрә мин үземнең тормышымның һәр мизгеленнән канәгат, мин риза, мин үз үзем тәтәм, мин үз өстемдә эшлим, мин һәр вакытта ничектер дәрәҗәгә тагын да Аллаһ тәлә каршында, үземнең каршымда, гаиләм каршында, туғаннарым қаршында тағында хайырлырек, бейгірек дәрежеге көтерілге тұршам. Хәм шушының ішін ол меңа
зур бір дәріс, ғибрет, хәм негіз ташы болды. Бірайынды сіз, менім бересі сұрауының бірнеше жүмлесін айтып өттігіз, фикерін. Сіз бір уағазығызда, не үшін біз ғайыпны еңгілік өзебізден ізләмейбіз деген сұрау қойдығыз. Әбет, әдем баласы бет олшынды, ол аңды сұрауыны өзіне қойарға да мүмкін. Әмі көңілінден өзін оқлар үшін тағын нендейдір сәбеплеріні таба ізлей башлай. Хәм бек азларғына, менімше, өзін нендейдір конфликтлі ситуацияларда өз ғайыбын таны. Бұшылай түгіл ме? Мен әлбетті бар кішілер үшінде жауап бере алмайым. Бардыр андайларда көп. Әмі ол фикір келе вақыт білен. Ол келе ізденулер білен. Ол келе өзіңнің істіңді әшіліп, хәм ғиліміңні арттыру білен. Хәм бігерек те бізге бетінде аққа қара білен язылған Құрәни кәрім аяты бар. Уәмә асабәткім мен мұсибәтін фәбімә кәсәбәт әйдейкім. Сізнің тұрмышығызда келген ауырлықларының сәбәбі өзіңіздің қылған хаталарығыздыр дейді. Шыңа көре кіші, хәр бір кіші, ол ғайләді болан. Міне, мисал шейтесім келе, көп кіне ғайләлер бүгін кінде тарқалу ға яқынашқан, алар арасында дұса шағалмайлар, хәм қойақытта хәтті мүсілман ғайләлерінің ерлері бізге келерді айта, хәзірет міне ғайләді шынды вазғиет нишле екен деп. Екінші аят бар Құрәнде. Аллах та айта, өз өзіңні өзгертпеші, сенің тереңде бір нәрсе өзгермейді. Сен өзіңні хәзір сәте башла. Әліге күнге қадар сен ғайыптысың қатыныңны. Сенға көршің, сенға ішіңдегі болған жетекшің, екі анда законнар, анда балаларың қымашаулы. Йоқ, міне башла өзіңнен. Әгер де сен өзіңнің хаталарыңны тәтесің екен, сенің міне тігі яныңда болған вазғиет ауыр өзгере башлай. Хатының сенға екінші түрлі қарай башлай. Хатының өзгере, балаларың сенға әті деп шын көңілден, иқлас көңілден әйте башылар. Көршілерің, туғанларың екінші түрлі қарай башлай. Шыңа көре кіші, мүсілман кішісі, ол қар бақытта өзіне өзі ревизия ясап, өзін өзі дәвалап, өзін өзі қар бақытта контроль астында тұтырға тиіш, хәм Аллах қаршысында мен дұрыс ғәмәл қылам екен деп фикірлерге тиіш. Енді міне ғойла тұрында сөз шыққасынан сіз ғойлаңызда екі қыз бала тәрбиелеп өстірген әти кіші. Сіз оларға нендей тәрбие бердіңіз? Дүниеуи, яғни светский деп айтамыз, діни тәрбие ме, әлде барысы да азазлап ма? Барысы да азазлап. Оларның ең асылда мен намазлы болсыннар, оразалы болсыннар, Құрән оқысыннар, ғарәп тілін білу менің үшін бірінші асыл негізде болды. Әмі тұрмыш күзәлауларында олар фән яғынан да, демократ яқтан да, олар дүнияға бек ашық қараушы балалар. Шынки міне менің кішкене қыз Хадиша, ол енді кішкенеден жарлы, ол балалар тудыру бинасында оқ, енді роддомда оқ, запивала еді. Аңа қара бүтін балалар жырлығанна, жылағаннар енді алар. Менің айтылар еді, Хазірет, сіздің нешек балағыз жырлы деп. Аллах тәлі мұң бергеш жырлы енді дейдір ем. Баладан шешме кібік мұң ағылған вақытта аны ярамын қапларға. Жырласын. Мұңы шығаның. Мәктепке барғанда машина жырлап бара, кері қайтқанда жырлап қайта, хәтті ол мұна біздің ТНВ-да да, еш ТНВ-да алып барушы болды, мұнда көп кіне конкурсада қатнаш дейінді ол, сізге де бек зор рахмет. Шыңа көйтесім келе, мен балаларыны андай ғәмәлілерден, жырлаулардан, шиғыреттен, қысаларға тығып, қысаға қыттықмадым. Шынки бала шағандағыны қапласаң, ол өскеш бар қояны тешіліп шыға. Шыңа көре ол жырлады, оның көңілі бұшанды, қазір оның жүрші боларға, екі енді
артист болырға ойында да ек, ол қазір башқа түрлі фән турында ойлана. Шуа көрі біздің тұрмыш ғайләді, шушынды ашық еді, женгіл тұрмышқа қарау, хәм дини негізләп білән үсіп тәрбейлерге тұрыштық. Мені әйтелер бейті, ғайләді ир баланы тәрбейлер үшін әтінің ролі бік зұр дейлер. Сіз қызлы ғайләді әтікші, қызлы ғайләді әтінің ролі не дәрежеді? Әлбетті, аларға әтінің ролі шуның үшін керек, алар біріншеден әні білен әтінің мінәсәбәтін көріп өсірге тиіш. Әті нендей орында, әні нешік, аңа мінәсәбәтті, бұл бік мүхім. Яғни әтесім келі, ғайләнің түзік болуы, әті хәм әйінің өз орында болары балаға зор тәрбие бірі. Әлбетті, тігі Риза Фәхірдин әтмішілі, ең зор тәрбие ол шәқси өрнік. Онда көп керек месейлерге. Шынки балалар нәрсе көрелер, шыны сыңдырелер. Тігі ұяда нәрсе ұшқанда шол дейлер бетінді. Шыға көре, ең мүхімі, син өзіңнің вазифаңны өте. Син ғайлы башлығы боларақ, син әти боларақ, ир боларақ, хәм шыл уақытта өзіңнің әтиәнеңе бала боларақ, туғанларыңа болған мінәсәбәтіңді син балаларыңа көрсетесің екен өрнек боларақ. Оларға артық сөз керек ме? Намазыңды өзің өте, тұт оразаңды өзің, Құрәніңді оқы, дұс мұғамәлі еші, балаға шыннан да артық тәрбие керек ме? Міне балалар дегеннен, қой уақыт оларының ауызынан шыл қадар хикметлі сөздер шығып қоя, шоқ қатмалы. Мәселен, менің ұлым 4-5 жасар тирасында бір уақытынан шындай фикір ұшқындырды сөз. Әти, ашығып ешерге ярамай, дей. Мен айтам, неге ұлым, ашығып ешесең тез қартаясың, дей. Мен енді бұл сөздерге уақытта бала аузынан шындай сөздер ешті ол ғажап болды, әмі ләкен уақыт-уақыт мен шул сөздерге қабат әйленіп қойтамда ойлап қоям, шыннан да біз ашығып ешейбіз кебек. Әлі мен ялғышаммы? Бүгінгі тезлік, бүгінгі тұрмыш, нешіктір мен шындай қабалану сезілген кебек. Бұл нәрседен келе? Бұл біздің ғана тұрмай, Даниил. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламның енді мұнан 1400 жыл ілік әйтілген бір хадисінде қиямет күні алдынан уақытының тезеюін сезерсіз дейді. Бір жылыңыз бір ай, бір айыңыз бір атна, бір атнаңыз бір күн, бір күніңіз бір сағат, сағатыңыз бір мезгіл кебек болар дейді. Міне біз қиямет күні яқынайып келеміз ақыры енді. Қазір біз уақытының тезеюін сеземіз. Мұны айта ғалимдар бірнеше түрлі фикір білен. Айтылар еке жер қысыла деп полюслардан. Хәм ол жер езіндегі уақытының ағуы тезея деп. Еке енді тігі уақыт векторы қысыла дейлер. Бізді бетінде 4-ші вектор бар. Уақыт векторы. Шул қысыла деп айтылар ғалимдар. Әмі нешікті болса, біз бүгін аның сезәбіз нәтижесін, вақыт тез бара. Біздің бүгін дүшәмбі екен, енді екшәмбі кейіп жеткен бола. Еллар өткені сезме біз. Шыңа көре, вақытының бәрекеті де жоғала башлады. Шыңа көре, бұл әдем балаларына бір зор кесету. Вақытығызны бұшқа өткермегіз. Вақытыны ярамы бұшқа өткерге. Ең қадірлі нәрсе ол вақыт. Кім өзінің вақытын өткерді бұшқа, оны кері қайтарып болмай. Шынки кішінің тұрмышында бір әйтеге керек қайтарып болмай тұрған бір вазғият бар. Ол да болса, мені бұл тұрмышымны тиешір әуіште өткермедім, екінші мәртебе яшап қарим әлі, екіншісінде бұл хаталарыны өзгертірмін деп әйте алмаймыз. Біз яшейміз бір мәртебе. Әмі нешік күні ешесекті, бұл дүниядан бір уақытыны кетерге тұры келеше, хәм Аллах тәлі қаршына бару біздің
Хәр бір бісінде тұрған шушында бір вазғият, шушы тұрмышы бізіне тиеші рәуіште өткерге керек. Хәр күні бізіне, хәр мезгілі бізіне ұйлап, фикірләп, дұрыс өтті мекен. Бид мені бір қарағанда 20 тұлған кебек, аннан саң 40 тұла, аннан саң 60 тұла, аннан саң енді 80 артына шығабыз. Әбіт тұрмыш бар бөте. Шоға көре вақытны, тұрмышны заяға өткермеше, бұшқа өткермеше, мәғінәлі тіріп, тиешілі дәрежеде ақыл білен, иман білен, истиқамат білен өткерге Раббым насып елесейді. Рамил Хазарат, сіз бүгінгі күнде өз күніңізді өзіңіз көресіз. Шулай бит. Сізді ерікті рәссам деп айтуға мүмкін. Сіздің ерікті болуыңыздың рахаты ол ерікті болуда ма? Мен де хатта көз тимесін деп те қорқып қоямын қай уақытта. Шынки ол өзіне бір көле аның аңлатып бітірілмеслік рахаты да бар. Біз бетінде үйләшкен ерте білен тұрға, 7-де, 8-де шай ішерге де ішке шығып кетерге. Хәм мен көп еллар бойына тұрмыш шушылайғына барыр деп, хәм шушындағына екенінің гүзәлігі деп өлей едім. Йоқ екен, көп вақытта тұрмышта сен өз тілегенше яшемеген болып шыға. Әміне қазір мен яшем өзім тілегенше. Менім күннік программам өз тілегенше. Мені кімдір шалтыратып, мені мұнда барға, мұнда келерге, сен мұнда болуға тиіс деп айтпайды. Йоқ, мен өзім тізем өзімнің тұрмыш программамды. Көпме мені кітап оқырға керек, нендей кітап оқырға керек, қоя барға керек, қоя ялатасым келе, нәрсені көресім келе. Міне бұл яқтан менім үшін бүгін күнде ғаят зор шатлық, бәхет. Мен айтасым келе, көбірек бит вәғазны біз сөйлейдік аудиторияға. Қазір мен сөйлеймін вәғазны өзіме. Міне мені тыңлаған дин әхілләрі мені білен келісерлер. Біз көп уақытта вәғазны өзімізге сөйлей алмаймыз. Біз оқыдық та сөйледік. Ә қазір міне оқыған вәғазларымды мен өзіме аңлап сіңдіріп оқимын. Балаларыма уақыт таба бастадым. Ғайлаға уақытым бар. Туғандарыма уақыт көбейді. Шуңа көре мен һәр шырым тұрмышымның ол миңа дәріс, ол миңа ғибрат, ол миңа бәхет шығанлығы. Шуңа көре мен ғұмырым бойы өзімді бәхетлі кіші деп санаймын. Һәм алға таба да шулай болса деген үмітте қаламын. Рамил Юнысовның дини ішшенлігінен қала бұл тұрмышта тағын нендей шұғылдары бар? Спорт, фитнес, балық қайырымы, нәрсе білен қызықсынасыз сіз тағын күнделік тұрмышта? Мектеп шырларынан берілі, шулай әне де менің ұқтушы боларақ бек тірлі қырлы болып тәрбиелену тіледі. Мектеп хәм студент болған уақытта ойында мен хоккей ұстайдым, лыжы білен, шаңғы білен де шаптық, футбол, волейбол, баскетбол, біз бұлардың бірсін де қалдырмадық. Міне хәтті бүгінге қазір де менің шаңғы білен шабу болсын, қыр күні болмаса да ол атынаға бір мәртебе, екі мәртебені қыш күні қазір бек матур күннер, езу, хәм қыр күні менің шабу күнге бір 5 шақырым менің шауып қайтмасам көңілім тынышланмайды. Шоңа көре спорт ол менің ғымыр бойы, міне мәктәп елларынан бойды затып келе. Шынке ол кішіге бік керек. Кішіге ол тонус берек. Кішінің ғымымен қаракетті бәрекет дейлер. Қар бір кішіге қаракетләну тиешілі мәжбүрі ебір. Аннан соң енді айтырға керек, менің китаплар сүнді әшіләуім, бүгін күнде де мен тәфсир китапларын мен үстінде ішлеймін, язам, татарша, русша тәфсир китапларын ішлеп отырам, фәнни ішлерім бар. Хәм біздің мен Ақшырлақ газетісінде мен бетінде фәнни редактор, атына сайында біз шығарабыз мәқалелер, анда ішшенлігім бара, мен фәнни ішшенлік анда алып барабыз. Шоңа көре көп қырлы тұрмыш алып барам, бар сөйленде қанағат. Шоңа көре тұрмышның хәр мезгілі білен қанағат болып, оннан рәхәт хәм сәғадәт тауып яши білерге керек.
қиялсыз, кіші қонатсыз құш дейлер. Сізнің мұна яқын келешекке барманды қиялларыңыз. Әлі тұрмыш мұна енді сізнің шулай тағын бір жайға салынған, ол шулай барға тиіш деп санысыз ма? Мен мұна қиял деген сөзіне бігік шатып бітірмейм. Қиял ол бір түрлі, әмі... Мақсат, ниетім, мақсат. Ол кішіде болуға тиіш мақсат, мұна бір айлық, бір еллық мақсат болуға тиіш. Шоға көрі мақсатларым бар. Мен өзімнің алдымда гіл мақсат қойып ешелім. Ол болсын дини яқтан, ол болсын спортта, нендер мұна дистанцияны мен ала алмайым екен шол уақытқа. Мен аны шының үстінде ішілейім. Мен мисал үшін Құрәннің қойбір үлішін әлі ятлай алмаға мұн екен. Мен аны бөліклерге бөліп, қоя мұна шушы екі айдан соң мен бұл үлішін аның ятлап шығырға тиіш деп. Екі шының қадар менің китап язылырға тиіш деген мақсат қойып ішілейм мен. Шоға көлі менің тұрмышым тұлған мақсат білен. Китап язу болсын, Құрән ятлау болсын, анда спорт бойынша әлі бүгінде мен аның үстінде алып барам. Шоға көлі түрлі қырлы мақсатлар білен бүгінде тұрмышым тұлған. Рамиль Хазірет, рахмат ішкірсіз әңгімеңіз үшін. Мақсатларыңыз күнделік, ойлық, еллық олар қар уақыт туып тұрсын. Яғни, ешуге күш бере тұрған мақсатлар білен ешейік. Рахмат сізге. Рахмат сізге. Рахмат сізге.